бізде алдағы қазір оқу жаттығу жиыны мына Алматы облысы жанашарда олимпиадалық орталығында базадамыз. 8-нен 21-ші осы июнь айындамыз. Алла қаласа алда екі үлкен додамыз дайын тұр. Алда 21-і Дети Азияға жолға шығамыз, 22-сі жаңағы Военный Игрға жолға шығамыз. Ол жасөспірім командасы. Жалпы дайындық жаман емес, Аллаға шүкір. Жақсы специальный подготовка оқу ұтысындамыз. Бәрі жақсы ойдағыдай өтіп жатыр. Бірінші құрама команда Дети Азияға барады, екінші құрама команда Военный Игрға барады. Дети Азияға 12 спортшымыз қатысады, Военный Игрға 13 спортшы, сонымен жасөспірімнен 25 спортшы осы екі ойынға, Игрға барады. Біз мына алда қазір 3 зарубеж шетелдегі халықаралық турниріміз өтті. Сербия мемлекетінде, Венгрия мемлекетінде және Әзірбайжан мемлекетінде. Осы мемлекеттерден біз Сербиядан командалық бірінші орын алдық. Жаңа Әзірбайжан мен Венгриядан командалық екінші орын алдық. 2-2 алтын, Сербияда 7 алтын. Сол балалардың бәрі қазір осы жаққа жиналып, 45 спортшы осы жерде жаңағы сахаға сай дайындықтарын өтіп жатыр. Алдағы екі жарысымызға дайындығымыз Аллаға шүкір жақсы. Бұл жақтағы жаттығу бізде қазір общий физикалық дайындық және техникалық дайындық дейді. Солардың бәрін осы жерде шыңдап жатырмыз. Сосын біз 21 күні жолға шығамыз, 30 күні боксасамыз июнь айынан. Соның бізде 9 күн уақыт бар. Біз сол жақта уже жаңағыдай жылдамдыққа, шапшаңдыққа уже жаңағы финишная прямая дейді. Сол нені сол жақта біз дайындықты жалғастырамыз. Осы жерде 13 күндік дайындық, сосын қалғаны бір жұма сол жерде дайындық, сонымен Алла қаласа 30 күні бірінші емізді бастаймыз. Жалпы жоспарымыз біздің қазағымыздың боксы, былай айтқанда Қазақстанда номер 1 спорт дейді, бірінші спорт. Біз енді өзіміз мынау қазақ ұлдары, батырларымызды жақсылап шыңдап дайындап тырысып жатырмыз. Барынша командалық бірінші орын алып келуге Алла қаласа тырысамыз, соған қарай жұмыс істейміз. Енді Азия, Дети Азия ойындарында да командалық бірінші орын алсақ деген ниеттеміз, және де Военный Игрда да командалық бірінші орын алсақ деген ниеттеміз.